Kimina baba, kimi kimina bebe, kimi kamana bebe, kima tamana bet, kimana bet, to my feet, to my farm and effect. Fuck to my feet, and a salmon and set. Set back to my fall, and a cam and a clap. Clap to my clam and a jam and a clap. Shlom and I see when I'm a tam and a clap. Blue and a blab and a palm and a men. Back to my form and a farm and a falling. Fourth to my feet, and a fab and a calling. I want a bear show. Папа, мама, танысып қойыңыздар, болашақ келіндеріңіз Ақназ. Мен не деймін енді? Папа, асықпаңыз, Әсел. Айдана, шыға берші. Мынаны ес тұрсыз ба? Не құдашалар деп келгенсің? Мама, құдашалар емес. Үшеуін үйленем. Ата-бабаларымыз көп әйел алған. Үшеуіне? Ой, жарайсың балам. Әй, мен кезімде ақша болмай қалды ғой. Әйтпесе анам 5-6 әлі күтіп жүр мен. Қашан үйленеміз, қашан үйленеміз деп. Ей, алжыған. Не айтып отырсың? Кетер. Әй, ата-бабасының ізін қуған. Кел отыр, сөйлесейік. Мама неге үндемей отырсыз? Мына үш қыздың қалың малын есептеп отырым. Әй қыздар, ертең сендер келін болғаннан кейін мына тайлақты бір-біріне қызғанбайсыңдар ма? Жоқ, жоқ, енешка. Бір-бірімізге подружкамыз ғой. Бәріміз бірге жүреміз. Не, бәрін бірге жүреміз дейді. Менің балам сендерге газел ма? Теліп мініп алатын? Соны айтамын. Тамақ істеп білесіңдер ма? Я, мен тамақ істей аламын. Ал мен кір жуамын. Ал мен үйді тазалаймын. Ал мен бата беремін. Тұра-тұра әлі ерте. Қай жақтың қыздарсыңдар? Мен батыстыкімін. Мен шығыстыкі. Ал мен ешқай жердікі емеспін. Қожа болдың ғой. Ал мен осы үйдікімін. Отыр, шапшасынды. Істеп отырсың, ұжам-жам етіп. Әй қыздар, маған мынаны айтыңдаршы, тойды қалай істейміз? Қалай істейік. Үшеуін бірдей тұрғызып қойып, аппақ занавескіні жауып жібереміз дағы. Беташар жасаймыз. Табақтың орнына қазан қоя саламыз. Ой, енешка, әрбіреуімізге беташар жасайықта, сонда табақтағы да үш есе көп болады. Мүмкін со беташар мен гастрольге шығып кетерсің. Тауып айттым деп отырсың ба? Менің басымды қатырмаңдар. Қысқасы былай болады. Арзан дүниелерің керек жоқ маған бір тиын. Менің келінге дайындаған тестіне өтесіңдер. Сосын барып көремін, боласың ба, болмайсың ба? Дайынсыңдар ба? Сонымен бірінші сұрақ. Саған тайлақтың ең жақсы көретін тамағы не? Қарама. Манты? Жоқ. Тамақтың барлық түрі. Бар. Екінші сұрақ. Ойланып жауап бер. Мен шақырған кезде келін неше секундта жетіп келу керек? Залдың көмегін сұрауға бола ма? Жоқ. Өткен бұл тестті құрастырған өзім авторы. Сонымен? Мен білмейм. Есіңде болсын, күннің сәулесі аспана 8 секундта жетеді. Ал келін енесінің қасына 5 секундта келу керек. Бар кет, боссын. Әй, тоқта, қайда бір жатсың? Мен өз құрбыларын тастамайын. Тайлақ бақытты бол. Точно бац. Ей, енді. Ану, күннің сәулесінде нең бар? Ең болмаса бір оны алып қалуға болатын еді ғой. Кетшер бар. Қайдағын айтпай. Әй, жүгірмек. Сен мына үш қыз азда келесі жолына дауыс интернешіл дей ме, бәле соның төрт қызына келіп жүрме. Сен алдымен мына әкеңе жетіп ал. Содан кейін бар төртеуін аласың ата-бабаңның жолын қу. We'll be right back.
Армыстар YouTube каналының көрермендері, біз сіздерге жаңалықтарымызбен бөлісетін боламыз. Бүгін біздің Галек қалға бар жатыр. Галекті Polygon YouTube-тан көресіздер, және Рейдер бағдарламасынан көріп қалғыларыңыз мүмкін. Сен мен ауылдық деп үстіңнен күлгің келіп тұр ма? Жоқ, Галек қалға бар жатыр, күтіп алыңдар деп сен жанымнан отқан жоқсың ба? Да? Иә? Давай, давай. Құрметті достар, қалаға қалай шығу керектігін сіздерге үйрететін боламыз. Және де Галекті күтіп алыңыздар, ол қалаға бар жатыр. Көрдің ба, сен жарнамалап жатыр. Ең біріншіден қалаға шығу үшін әдемі киіну керек. Нормально киініп бару керек. Бірақ Галек, мына сен үстіңде киім жарамайды. Ей, қалаға киетін киімім осы ғой мен. Ей, жоқ, жарамайды. Сен қалаға барсаң бірден біліп қой, ауылдан келгенде. Сен бірақ сен киіміңді түгел, сен түріңді де ауыстыру керек сияқты. Болмашы сен үйтіп, ей. Е, мынан шешіп тастаймын мен. Әдемі, әдемі, әдемі тұр. Қойшы, шеше. Әдемі тұр, мынан қарашы, мынан қарашы қазір. О, міне, қазір. О, міне, қаланың жігіті болып қалдың ғой. Ой, ыңғайсыз болып тұр мынау. Ой, Nike ондағыларды жүр ғой осындай түрмен шыдап. Нормально, ойындама. Одан кейін бар емес па? Қалада мынандай телефон ұстайды. Мына телефонды алып ал. Е, мынаның кнопкалары қақта? Қымбат достар, қалада жүрген кездеріңізде мынандай жағдайлар болуы мүмкін. Ей, братишка, мың теңге бар ма? Бар ғой. Бол, бер. Ей, нағы мың теңге беріп тұрсың? Нағыдай денеңі қорып тұрсың ба? Болмайды бұл. Ой, жоғы, просто сен түрің досыма ұқсап кет. Қақта жүреген, арсан бір жерде жүрген жары қалады болды. Галек, ей, жылама, ей, жылама. Ей, Галек, қарға барғанда жылама, ұят болды. Қала сөзім не береді? Ей, просто сен ойлап беріп тұрмай. Әкелінің да қайтар ақшымды. Нені? Ақшамды. Қандай ақша? Ей, қандай, қандай ақша қазғаны беріп қой. Ей, братишка, қандай ақша? Ей, Танчо. Ей, сен ба? Иә, мен ғой. Қымбат достар, ауылдағылар мен қаладағылардың әңгімесі әртүрлі. Мысалы, қалаға барсаңыз, бір нәрсе түсінбей жатсаңыз, олар орысша сөйлесіп отыр. Сен ана айтуың ғой, шетелдіктерді көрдің қалаға барғанда деп. Олар орысша сөйлесіп отыр, білесің ба? Қалаға барсаңыз, орысша сөйлеп үйреніңіз біріншіден. Екіншіден, біреу-біреуі ерегісіп қалсаңыз, оны проектке жібермеңіз. Үшіншіден, Галек, сен ауылдан бара жатсың. Ауыл абыройын көтеруің керек. Ары бері жүрісті қой, байқап жүр, абайлап жүр. Е, Банчаш, мен сол қаласына бармай ақ қойыншы. Бір шетелге кетіп жатқандай болдым ғой жерде. Ну, как раз пол шаң болып жатыр да. Мынаны түсірші. Хоп, мен Гүлназбен кездесуім керек. Айтып қойғанмын мен. Қымбат достар, ауылдан қалаға барам десеңіздер, бармай ақ қойыңыздар. Не қыласыздар? Онсызда адам көп, ығжық адамдар, пробка. Бармай ақ қойыңыз қалаға. Галек! Привет всем, доброе утро! Привет! Опа! Ну что, моя интернациональная семья, готова разорвать твой? Главное, чтобы ты, Маратик, печень свою не разорвал, потому что там Серик будет, у которого нет дна. С ним рядом не сидеть. Хо, Серик, ага, кудукку ел. Давай полегче. Это мой базар. Во-первых, не сидеть с ним – это будет яд. Во-вторых, не пить с ним – это будет силамал. Смотри-ка, по-казахски заговорил. Лишь бы повод найти, а? Но ведь божуха святое. Ну что там, Серик, стих готов? Это, улен жататым ба? Кеше тойда болды, кой, сол тақпақты айта салам. Вчера были на тое, его я расскажу. Не, Серик Бол, не пойдет. Это той, Кайржан ага, и стих должен быть особенный, прям такой яркий, мощный. Хы, Кайржан ага, өткен жыл амандасқаның үшін 50 мың теңге берген кісі ма? Да ладно. Тань, представляешь, он только поздоровался с Кайржан ага, ему уже 50 тысяч тенге дали. А если он стих прочитает, так мы кредит же закроем, Тань. Да, перестань все. Главное, чтобы Серик Бол рассказал стих лучше, чем сын Жанки. Тоже верно. Ну что, Серик Бол, қандай өлең тағы бар? Ғашықпын, шын ғашықпын сол адамға. Мен болмасам, сол бола ма, аман ба? Стоп, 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 стоп. Ты что, Макатаева знаешь? Не, сіз Макатаев туралы білесіз ба? Все мы в детстве читали Макатаева, да? Давай, Паска.
Асен пас болма арнеге, унер пас болсаң арқалаң, сен де бір кірпіш неге, тетігін тап табар қалаң. Прекрасный стих. Марат, переведи. Ты тоже кирпич? Найди дырку. Нет, сынок. Ну, дядя Кайржан, он человек с 90-х. Напомни про кирпич. Он бутылочка тебе напомнит. Нет, не пойдет, сынок. Давай баска. Светлый стих какой-нибудь. Светлый надо. Угу. Мынау бар. Давай. Қараңғы қазақ көгіне, өрмелеп шығып күн болам. Қараңғылықтың егіне, күн болмағанда кім болам. Великолепно. А что такое көгіне? Қараңғы. Это темно. Скарабкаюсь, буду солнцем, еще раз темнота. Жок, балам. Он же, я же говорю, с 90-х, дядя Кайржан. А тут опять темнота. Он плащ накинет, и все. Той весь вот. Погоди, сейчас я тебе свой стих напишу. Ну, вот финальная строка. Есть. Ого. Любимый дядя Кайржан, ты для нас идеальный Жан. Егер трудности будет у тебя, ты не печалься, ешь кашан. Браво, браво. Ну, видела, как я двух зайцев сразу. И казахов не обидел, и русских уважил. Окей, был так вақыттан кейін. Олар бізге емес, біз оларға ақша берейін деп тұрмыз ғой. Полностью согласен. Да, сынок, правильно говоришь. После этого стихотворения к нам денежка так посыпется. Чип-чип-чип. На, Танюшка, иди. Чип-чип. Я тебе говорила не садиться рядом с этим Сериком. Марси. Давай, плюхайся. Никогда меня не слушаешь. Ну, зато смотри. Призы какие. Ой, нужны мне твои призы. Домой бы пришел здоровый, целый. Вот, молодец. Еще давай, еще. Давай. Ну, захлебнусь. Сынок, ты зачем все это набрал? Ну, полный холодильник продуктов. Не, лох, мани. Бұл қазақтың дәстүрі. Алмасаң ят болады, немесе лох боласың. Лох. Слышь, лох, а зачем Макатаева стихи прочитал? Хорошо, что там многие казахского языка не понимают. Әке, ана, енді мен қазақша түсінбейтін тойға бармай қойыншы. Біріншіден ақша бермейді, ал екіншіден сарқыт жинап жатсаң барлығы бақырайып қарап тұрады. Шаршадым мен, бармайын. Вырос. Бір ысқырға алып алу керек еді ақша түскенде. Саламатсы. Саламатсы. Қызылға өтіп кеттің ғой сен. Общым елемей, а? Сендерге арнап қойдық қой, светофор. Сендер болсаңдар пайдаланбайсыңдар. Ақша бар ма? 5000? Аға, ондай ақша жоқ. Менде бар, бере тұрайын ба қарызға? Бірақ потом 16 000 төлейсің, протокол толтырамыз. Қазір көрейін, иә? Көр. Бар екен аға? Бар ма екен? Болды. Бірде мына жерге қол қойып жіберіңіз аға. Мына жерге қойсаңыз. Не мынау? Бухгалтер едім ғой аға. Ведомость қой. Қол жібереміз. Кетейік бар ей, тартанан. Қойсаңызшы аға. Тартайық, кетті. Аға, бүгіндікі 5-ші рет тоқтатып жатсыздар. Қойсаңызшы мына жаққа, көрсетемін. Бар, кет, кет. Бұған тұрсың ба, білмеймін мен. О, ассалаумағалейкум аға. Қалайсың? Асығып тұр едім. 1000 теңге беріп жүре берейінші. И сен не маған 1000 теңге беріп жүре берейінші деп. Давай 2000. 2000, ой, 2000 қайдағы? Өзіміз таксовать етіп әрең жүрміз ғой. Иә, иә, иә. А қасындағы да ше. Кім? Ой, ода вообще жоқ ғой. Сөйтші, 1000 теңге берейінші бірақ. Бопты, мақұл. Иә? Бірақ ешкімге айтпа, ертең естіп қойған жұрттар. Қарымбаев ақшадан өлген екен, мен штанг кетті деп жүр тағы да. Жоқ, айтпаймын ғой. Бірақ енді әкел. 10 000 бар шығар, майда. Сендер ақша жоқ, ақша жоқ деп. А? А так менде де майда болмай тұр, бер. Бар шығарсыздар шен бірақ. Ой, берем, берем. Майдалатып келейін де бар. Онда мен сізбен барам. Жүр. Рахмет. Аха, рахмет сізге. Жақсы сау болыңыз. Так, сенен 1000 теңге алам дедім, е? 1000 теңге алдым. Мына сдачың. Мынасы не сау? Майдалатам деп барлық ақшаны алып алдыңыз ғой. Енді бірдеңе зат алмасаң майдаламайды ғой. Дейсің ба? Уәпіл. О, нормально. Әйтеуір өзің жемедің.
Ана, етіне дейін жеті ұзақ та сон, саған сәтті істет отқан бұл. А, жұмыстасыздар ма? Жоқ, үйдеміз. Балконда тамақ шығадық. Үйіне кіріп келгенде кірдің қосын жа, рұқсат жоқ. Енді сіздер полиция қызметкер ретінде қарапайым халыққа көмек көрсетпейсіздер ма? Не болыпты? Бағой аға, вокзал 800. Есен, вокзал 800 деп, не, таксиде отырсың ба не? Таксистке бересі 800 деген. Давай, мың кет. Кет, бірақ мен жалғыз емеспін. Давай. Сіздер дүстіңіздің жалғыз емесі кезіндер, е? Е, мәке, пере көз емес па? Келісі қойды қойанды. Кеттік айда, сосын мұна яғымдағы көшемен жүрш, баратын мақма. Неге? Гайы жоқта осы жағында. Е, жолда папутка адам шығатса аламыз. Жуни, мне нужно с тобой серьезно поговорить. Жан, перезвони, Айша себя этот занята. А, кафеге? Давай, ага, барамыз. Как раз инстаграмға жүз жыл болды сурет салмаған ма? Давай, мына, пока. Ты мне изменяешь? Нет, кто тебе такое сказал? Не ври мне. Сволочь. Жігіттердің бәрі бірдей. Қыздар, жігіттерге сенбеңдер. Олардың бәрі бірдей. Бірақ мен жігітім ондай емес. Ол күш жігіті. Жан, қалайсың? Привет, Айнора. Мне сатқындар! На сериал реально основан на реальных событиях. Сене, мен та собайкамен жүркетін ба не? Айнора, не гони. Мы просто... А, мы? Уже мы? Деп сөйлейтін боласың ба? Я встретил Айку в лифте, и мы решили вместе. Вместе? А, поздравляю. На кім пакета? Айкин? Ну, он просто тяжелый, я решил помочь ей. Айнора, мен тойдан келе жатырмын, бұның ішіне сарқып бар. Сендер не уже тойларында атап өттіңдер ма? Мен шақырықтыңдар болар еді ғой. Айка, мен сен лучший подружкам деп ойлап жүрсем. Айнура, тыңдасайш бізді. Тыңдамаймын. Мен саған ренжідім, Айка. Все, мен сен суреттердің астына енді вообще лайк баспаймын, түсіндің ба? Маған шик айтпаңдар, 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 маған шик айтпаңдар. Айнура, маған шик айтпаңдар. У тебя что, заело, что ли? Маған шикке айтпаңдар. Қыздар, жігіттер мен подружкаларыңа вообще сенбеңдер. Любви достойна только мама. Мәссаған. Қазір мен инстаграмдағы екеуміздің барлық суреттің бәрі өшіп тайып тұр ма? Мәссаған, мәссаған. Қазір менің альбомдағы екеуміздің барлық суреттерімізді жүріп тайып тұр ма? Айнур, успокойся, ты потом жалеть будешь, как в прошлый раз, когда меня к моей сестре ревновала. Кетнер Вагнер! Айнура, ты вообще такая странная. Сине ресницы афишил сяқты өзің комментарияларында ғана айтасың. Ал сене мені фейковый строительный сяқты мені обману бұте дедесің. Девчонки, может, просто как one million true stories послушаем друг друга? Басты, қатырмандар, пошли вон! Тоқтандар, екеуің бірге қайтпасыңдар. Не, Айка, ал, кет сен бірінші. Бол! Хорош? Енді сен кет. Бол! Милая, сколько можно тебе объяснять? Я не изменял тебе. Я не верю. Прости, тогда тебе лучше отправиться на небеса. Алло, Жан, а пожалуйста, кешеш мені, кеш, аха, мен саған сенем. Кафеге барақш, мен суретке түскім кеп тұр. Аха, я тебя люблю. Аха, давай.